Қызылордада әйел адам Конго Қырым қанды безгегінен көз жұмды. Алматы облысында мектептердегі орын тапшылығына наразы болған ата-аналар шу шығарды. Самұрық-Қазына әл-ауқат қорына тиесілі үш ірі ұлттық компания сыртқы қарызының 16 миллион долларды құрады. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Қызылордада әйел адам Конго Қырым қанды безгегінен көз жұмды. Дәрігерлер бар күшін салғанмен оның өмірін сақтап қала алмады. Белгілісі, жас әйел Жаңақорған аудандық ауруханасында мейірбике болып қызмет еткен. Алдын ала болжам бойынша марқұм міндетті өз сиырларын кенеден тазалау кезінде жұқтырған болуы мүмкін. Қызылорда облысында кене энцефалитетінен көз жұму дерегі биыл алғаш рет тіркеліп отыр. Қазір дәрігерлер дәл осындай дертке шалдыққан екінші науқастың өмірі үшін күресуде. Оның жағдайы ауыр, бірақ бірқалыпты. На фоне лечения у нее появились геморрагические симптомы. Өкінішке орай, дәрігерлер кене шаққан әйелді құтқарып қала алмады. Ол түнде көз жұмды. Ал екінші науқастың қазіргі жағдайы бір қалыпты. Ол барлық тиісті ем-домдарды алып жатыр. Талғардағы туберкулезге шалдыққан балаларға арналған шипажайда демалған 114 сап-сау бала шенеуніктер мен бизнесмендердің балалары екендігі анықталды. Бұл ақпаратты прокуратура өкілдері таратты. Қазір қылмыстық кодекстің 361-ші бабы, яғни қызмет бабын асыра пайдалану дерек бойынша сот алды тергеу амалдары басталған. Естеріңізге сала кетейік, оқиға айналайын бабалар шипажайында болған. Баймановтардың балалары науқастарға арналған шипажайда демалып жатқанда өңірдегі 200-ге жуық емге мұқтаж бала өз кезегін күтіп үйлерінде жүрген. Ал Алматы облысында мектептердегі орын тапшылығына наразы болған ата-аналар шу шығарды. Тіпті күзетшілермен төбелесуге дейін барған. Бізде мысалы басқа районда тұрған кезде басқа мұғалімдер келіп, каждый квартиран тоқылдатып, мектепке баратын балаңыз бар ма деп сұрайтын. Біз ешкімнен ешқандай не естіген жоқпыз. Двордағы жаңағы объявление ешкім ешқандай айтқан жоқ. Двордағы әйелдер арқылы естіп, кеше сағат 2-де келсек, вот уже балаларды жазып кеттік, списокқа болды. Сіздер қалып қалдыңыздар деді. 31-і и 1-і. Талдықорғандағы 7-ші шағын ауданда 1200 орындық жаңа мектеп мемлекеттік бағдарламамен бой көтерген. Алайда ата-аналардың айтуынша, бұл мектеп сол төңіректегілерге ғана шақталған. Оқу басталуға санаулы уақыт қалғанда мектептерде орын жетпейтіні анықталыпты. Балаларын қайда апарарын білмей жүрген тұрғындар облыстық әкімдікке де шағымданған. Атқарушы орын болса, мәселені бала санының көптігіне сілтейді. Айтуынша, бұрын нөмірі 24-ші лицейде оқитын оқушылар соңғы уақытта мектепке сыймай жатыр. Дарынды балаларға арналған 24-ші мектеп лицейінің ғимараты обаста қаланың орталығында орналасқан еді. Жаңадан салынып жатқан мектептің құрылысы басталған уақыттан бастап, мына қала құрылыс кеңесі және қоғамдық кеңес тарапынан келісімнен өтіп, бұл мектеп обастан арнайы дарынды балаларға арналған мектеп болатын келісілген болатын. Жалғастырамыз. Ұлттық банк теңгенің әлсіреуін шетелдік инвестицияның кетуімен байланыстырды. Зерттеушінің дерегінше резидент емес инвесторлар дамушы елдердің экономикасына салған капиталдарын қайтып алып жатыр. Оған ақштың федералды қор жүйесінің негізгі ставканы 1,75-тен 2%-ға дейін көтеру әсер еткен. Инвесторларға тәуекелі жоғары дамушы елдерді қаржыландырғаннан гөрі капиталын ақштың қазыналық бағалы қағаздарына құйған әлдеқайда тиімдірек. Бұл жамға сенсек, Құрама Штаттар 42 айында ставканы әлі де көтеруі мүмкін. Қазақстанға келсек, 30-ші шілдедегі мәлімет бойынша резидент емес инвесторлардың капиталы 158,5 миллиард теңгені, немесе 450 миллион долларды құраған. Соңғы 4 айда резидент емес инвесторлар біздің нарықтан 900 миллион долларлық бағалы қағаздарын алып кеткен. Бұл валюта нарығына айтарлықтай әсер етті. Резиденттердің экспорттық табысының өсуіне байланысты сауда-саттық жақсы жүріп жатыр. Бірақ оған қарамастан Қазақстанның төлем тепе-теңдігіндегі ахуал шетелдік инвесторлардың кетуінен қиындауда. 2017 жылы резидент еместерге 19 миллиард доллар көлемінде табыс төленген.
Сағат 11-дегі дерек бойынша кассадегі доллардың ресми бағамы 349 тенге 81 тиынды құрады. Ал Алматының айырбас нүктелерінде ақш валютасы 350-351 тенгеге саудаланып жатыр. Бұл соңғы 2 жылдағы шекті көрсеткіш болып отыр. Сарапшылардың айтуынша тенгеге қысым жасап жатқан бірнеше фактор бар. Атап айтқанда мұнай бағасы, сауда әріптестерінің валюталарының құлдырауы, төлем тепе-теңдігінің бұзылуы, инфляция және базалық ставканың төмендеуі. Әсіресе теңгеге соңғы күндері күрт құлдырап жатқан рубльдің динамикасы айтарлықтай әсер етуде. Еске салсақ, қазір 1 доллардың бағамы 63 рубльді құрайды. С начала года довольно сильно укрепился, и многие ожидают. Доллар жыл басынан бері күшейіп жатыр. Көбісі тағы да өсет деген болжам айтуда. Бірақ менің ойымша бұл қысқа мерзімді құбылыс. Осы аптада ақша экономикасы туралы статистика жарияланады. Соның әсерінен соңғы 2 күнде доллар күрт өсті. Жағдайдың әрі қарай қалай болары сол есептен кейін белгілі болады. Самұрық-Қазына әл-ауқат қорына тиесілі үш ірі ұлттық компанияның сыртқы қарызы 16 миллиард долларды құрады. Атап айтқанда бұл Қазақстан теміржолы, Қазмұнайгаз және Самұрық-Энергияның берешегі. Қордың экономика және қаржы жөніндегі тең басқарушы директоры Ернар Жанәділдің айтуынша, негізі жиналған қарыз 18 миллиард доллар болыпты. Қазір резервтен 2 миллиард доллар алынып, алғашқы транш ретінде борышты өтеуге берілген. Сондай-ақ шығындарды азайту үшін екінші деңгейлі банктерден де өндірілген 337 миллиард теңге еншілес компаниялардың займдар мен облигацияларын мерзімінен бұрын өтеуге жұмсалып жатыр. 16 миллиардтың 70%-дай Қазмұнайгазға қарасты болады, 20%-ы КТЖ-ға қарасты болады, қалғаны енді басқа біздің компанияларымызға қарайды. Үш компания Қазмұнайгаз, КТЖ және де Самұрық-Энергия. Ернар Жанәділ биылғы жарты жылдықта қордың кірісі жаман болмағанын айтады. Табыс шамамен 3,3 триллион теңгені құраған. 2017 жылмен салыстырғанда 27%-ға жоғары. Операциялық кірістерде жоспарды 78%-ға орындап 428 миллиард теңге болған. Сондай-ақ Қазкоммерцбанктен бұғатталған 117 миллиард теңге де қайтарылған. Өзгеде ақпараттар, ақтөбелік шаруалар Ресейден біздің еңірге асыл тұқымды ірі қара мал кіргізе алмай отыр. Оған себеп Ресеймен шекарада карантиннің жариялануы. Сыбаға бағдарламасымен шаруа қожалықтары ірі қара мал басын көбейтпек болған. Ауыл шаруашылығын қаржылық қолдау қорының қарауына фермерлер 28 өтініш қалдырыпты. 8 өтініш құпталып, несиелерін аталған ақтөбелік шаруалар Самара, Орынбор, Челябі облыстарынан асыл тұқымды мал алып қайтуға барған болатын. Барлығы 1270 бас мал асыл тұқымды сиыр жеткізілуі тиіс болған. Алайда Ресейдің көршілес өңірлерінде малдардан анықталып жатқан сарып, дерматит секілді ауруларға орай карантин жарияланды. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі осыған орай ірі қара мал кіргізуге шектеу қойды. Салдардан ақтөбелік шаруаларда мал да жоқ, ал несиелерін қайтару қажет. Бұл іске қазір жергілікті кәсіпкерлер палатасы араласып жатыр. Агроөндіріс кешені мамандары ақтөбе шаруаларының шығындарын өтеу үшін ауыл шаруашылық министрлігіне жолдау хат әзірлеп жатыр. В рамках данной программы у нас вот бізге 28 шаруадан арыз түсті. Олар ірі қара мал басын көбейту мақсатында несие алған. Енді Ресей қалаларында карантин жарияланып, шекарадан өткізбей отыр. Біз бұл мәселені шешу мақсатында еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігіне хат жолдадық. Кәсіпкерлердің жартысы мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алған. Мал басын көбейтпесе де ай сайынғы төлемдері жүріп жатыр. Ал Ауғанстаннан Қазақстанға импортталатын тауарларға тарифтер төмендетілуі мүмкін. Астанадағы екі жақты кездесуде еліміздің инвестициялар және даму вице-министрі Арсен Қабыкенов осылай дейді. Ауғанстанның өнеркәсіп және сауда министрі Хумаюн Расаптың айтуынша, елімізге тауар тасымалдауға тек жоғары тарифтер емес, кедендік әкімшілік кедергілерде қиындық тудыруда. Айта кетейік, биылғы қаңтар-сәуір айларында екі елдің тауар айналымы 180 миллион 200 мың долларды құраған. Бұл өткен жылдың аталған кезеңіндегі көрсеткішінен 19%-ға артты. Конечно же, мы постараемся. Біздің тарап қолдан келген жағдайдың бәрін жасайды. Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақтың мүшесі болғандықтан әр сала бойынша келісіп шешетін мәселе көп. Ал Қазақстан тарапы Ауғанстанмен геология, минералды ресурстар, металлургия, ауыл шаруашылығы өнімдері сияқты салалар бойынша ынтымақтастығын жалғастыра береді. Қазақстан Орталық Азиядағы аса жылдам қарқынмен дамып келе жатқан ел. Соңғы 13 жылда бізден Қазақстанға тікелей инвестициялардың жалпы ағыны 200 мың долларды құрады. Ал экспорт 800 миллион долларға тең. Бұл өте аз көрсеткіш. Біз екі елдің арасындағы сауда саттықты арттыра түсуге ниеттіміз.
Сондай-ақ еліміз Үндістанмен көліктік логистика саласындағы ынтымақтастықты нығайтты. Енді еліміз Иран теңіз порты арқылы Үнді мұхитына шыға алады. Бұл туралы Қайрат Абдырахманов Үндістанның сыртқы істер министрі Сушма Свараджбен кездесу барысында мәлімдеді. Сондай-ақ жыл соңында Қазақстаннан 120 әскери қызметші бітімгерлік миссиясы үшін Ливанға аттанады. Келісім бойынша әскерилер үндістандық батальонның құрамымен бірге жолданады. Осыған орай күзде екі ел әскерилерінің оқу-жаттығулары жоспарланған. Сондай-ақ Болливудпен бірлесіп кино түсірудің алғышарттары да жасалды. Жалпы екі елдің сауда айналымы өткен жылы 1 миллиард долларға жеткен. Бұл көрсеткішті ұлғайту үшін бірқатар шараларды атқарамыз, дейді ведомство басшысы. Циндао-да өткен жоғары деңгейдегі Қазақстан-Үндістан соңғы кездесуінің нәтижесі бойынша Қазақстан президенті үкіметке инвестиция, сауда, энергетика, логистика саласындағы екі жақты ынтымақтастықты күшейту жөніндегі бірқатар нақты тапсырмалар берді. Біз келесі жылға жоспарлаған жоғары деңгейдегі кездесулерге мазмұнды түрде бүгін дайындықты бастап жатырмыз. Әзірге осы сағатқа келіп түскен басты деген ақпараттар осындай болды. Жаңалықтарымыздың алдағы топтамасы орыс тілінде шығады. Біздің арнамен бірге болыңыздар.